Точно осы ауыл ма? Иә, осы ауыл екен. Осы ауыл екен енді. Мен как раз ауылға келмедім, как раз видео бастап кетейін. Хей, бастарыңа сәлем достар, сендер бүгін мен Ариф достар, қалайсыңдар? Достар, бүгінгі видеода дегенмен новый ауылға көшіп келген болатынмын. Ал біз видеомызға кеттік. Так, достар, мен, короче, осы ауыл. Осы ауылдың аты қандай? Номер 13 ауыл. 13 ауылда, достар. Осы шет мықты ауыл. Короче, мен сатып алған еш достар бұл шетте. Мына үй, короче, кеттік, мен қазір мына ақшасын берейін соның. Мердің үйі мынау еді, маған осы үй деп айтқан еді. Мен чё-то үйінде жоқ. Достар, қазір мерді мен шақырып алайын, күтетіңіз. Достар, ол үшін мерді іздеп келдім, мына мер жоқ, короче. Енді, короче, енді мына шеттен өзім ақшасын тастап кете салайын. Так. Мә. Так. Ақшасын бермеймін деп ойламадым да, бердім барлығын көрінді. Мен өзім үйімде дұрыс кетейін. Міне менің үйім. Кіріп шап-шағын өзіме. Мен тұра аламын әйтеуір. Мына шетте бізде менде креатив бар екен ғой. Мен неғып көрмегенмін креативті? Ё-моё. Қазір сендерге ашып көрсетейін. Міне, короче, бұйырса басқа шетіне, достар, етіп алып соғатын боламыз. Бір 3-4 сериясында етіп алып соғамыз осы ауылдың. Короче, 3-4-ші уақытында да 3-4 күннен кейін түсіреміз, короче. Менде ол кезде видео шықпайтын шығар. Ұшып жүресің мына жерде. Мына шеттен мал шығып кетіпті. Ё-моё, боқтап қойдым мен. Достар, мен боқтамайтын едім негізі ше. Ё-моё. Достар, мен бағана ғана ше мына шеттен келе жатырмын да, мен менде выживание деп жүріп келе жатырмын да мына шеттен. Енді сол анау үстім неге бұлғанбайды деймін, сөйтсем менде креатив бар екен ғой. Ой, бля. Ой, мә, соған түсінбей қалдым. Е, менде креатив болса кайф қой. Менде креатив болса деген кайф қой. Үй. Так, достар, мен не істеп жүрейін қазір? Достар, мен қазір видеоны аяқтайтын шығармын. Достар, осымен видеоны аяқтаймын. Қош сау болыңыздар.